Ассаламу алейкум. Республикамыз сунусунда жүз берип отурган эң соңгу хабар һәм жаңылыктар менен Жасыл РТВ телеканалында Карагалпакстан онлайн информациялык бағдарламасы. Студияда сиз менен Жансаули Хамитуллаева. Демек таслеп бүгүнкү бағдарламамыздан орын алган хабар һәм репортажлардан кыскача мазмуну менен таансын. Пайтактыбызда өткөрүлгөн республикалык илимий-амелий конференциядан таярланган репортаж. Жаслар урайында өткөрүлгөн Закабат интеллектуалдык оюну хакында. Карагалпакстандагы махалле жетекчилери менен ушасы өткөрүлдү. Дүйнө жүзү жаңылыктары. Демек эн силерге мен сөз аракында кыскача маалымат берип өтөмүз. Пайтактыбыздагы Нүкүс инновация институтунда заманагой шарайатта канегелерди даярлаудун инновациялык багдарлары, машкала һәм шешимдер атамасында республикалык илимий-амелий конференция өткөрүлдү. Таслепки хабарыбыз мен сөзүнөн таярланган. Таслеп институт ректору Анвар Азамов хам бир катар меймандар чыгып сүйлөп, өткөрүлүп аткан конференциянын максаты хам ахмиети. Бүгүнкү күндө билимдендирүү системасындагы кемчиликтер хам машкаларды айрыкча тилге алды. Бүгүн аджуманыбыз ИИК Ташкент университетинде ушул аджуманды кишиге мапатат тилейм. Сондай эле башка жогору окуу орунларынан да илим баскан профессорлор катнашып, жогору билимдендирүүдө өз бетинче таалимди шүркемдештирүүдүн заманагой маселелери, педагогтун психологиялык портфолиосу, студенттерде критикалык хам креатив пикирлөөдө жандыруу хам башка темаларда баянатлар кылды. Ушу анжумандан көздөлгөн максат, яны олий таалымда турган, яны бүгүнкү күндө заманавий кадрлар, олий маалыматтуу мутахассислар тайярлашны алда турган маселелерге бир канча чечимдер болот деген үмүттөбүз. Мухтарам юртбашыбыз тарабынан бүгүнкү күндө олий маалыматтуу кадрлар жетиштириште бир катар имкониятлар эшиги ачып берилген. Ушу имкониятлардан кең пайдаланган холда биз хам институтубузда oliy ma'lumotli kadrlar yetishtirish hamda kelgusida ushbu kadrlar xalqimizni istiqbolini, istiqlolini ya'ni yuksaltirishga xizmat qiladi degan umiddamiz. Sonning bilan birga konferensiya davomida ilm fan tarafida yerilib atirgan jetskeliklar, ularning amaliyotdagi analizi, inson resurslarin boshqaruvining sotsial-ekonomikalik qalbisining innovatsiyalik rivojlanuvi ham siyosiy kommunikatsiya tarmoqlarining jamiyat rivojlanuvidagi rolini asrur mexanizmlar haqida da o'zaro fikr almashildi. O'zimcha bu mavzu эң мүһим, биринчи мүһим мавзу. Менимче бул тема эң ахмиетлүү һәм биринчи тема. Себеби бул келешек хакында. Конференциянын темасы сондай ак Өзбекстан Республикасы президентинин айткандай 3-чү ренессансты өзүндө жемлеген. 3-чү ренессанстын маанисинде келешек бар, ровожлануу бар. Окутуучулар менен басланганда студенттер келешек, жогору билимдендирүү хаммеси менен бирге мамлекетибиз ровожланады. Бул 3-чү ренессанстын мааниси һәм максаты ошо конференцияга уксас бирге силесүүбүздө болот. Бул тек кана Өзбекстанның емес, һәр бер мәмлекеттің беренче максаты болуы керек. Мұғалімдерді, студенттерді инновация орайларында рәвожландыруымыз лазым. Рәвожландырыш керек деп ойлаймын. Мәмлекетімізде жоғары білімдендіру системасында тәжірибелі қанегелерді даярлаудың инновациялық педагогикалық бағдарлары да сөз етілді. Мен соны сездім. Профессор оқытушылардың педагогикалық шеберліктерін арттыру. Бұның үшін әлбетте ең үлкен проблема әзір жоғары оқу орындарында кредит модуль системасына өтті. Бұл кредит модуль системасына өтуден мақсат студенттер профессор оқытушыларды таңдай алу мүмкіндігіне, таңдау пәндерін өздері таңдай алу. Профессор оқытушының таңдау проблемасы қайерде? Бұл жерде студент өзі профессор оқытушының бірінші курсқа келгеннен бастап танымаса да виртуал әлемнен, интернет әлемнен, YouTube-тан презентацияларын, видеороликлерін көру арқылы ол профессорды таңдау мүмкіндігіне ие бола алу керек. Әне сонда ғана профессор оқытушылар ортасындағы бәсекеледі. Һәм студенттер ортасында, кадрлар ортасында да бәсеке рәвожланады. Бұдан тысқары, хәзерге вақытта республикамызда бұл заманауи кадрлар даярлауда тек Өзбекстан республикасындағы минет базарын тәмилеу емес, дүниежүзілік минет базарында бәсекелес бола алатын кадрларды даярлау тек арғы мақсатымыз болу керек. Әне осы мақсатты шүлкеместіріп отырған конференция өзінің мақсаттеріне жетеді деген үміттемін. Бағдарламамызды дауам етеміз. Нүкіс қаласындағы Жасылар Орай имаратында Өзбекстан Жасылар Оқамы, Қарағалпақстан Республикалық кеңесі басламасы менен Закават интеллектуалық ойыны өткерілді. Қазір осы хақында. Жасылардың социалық рухи білімлерін және де бекемлеу, әмелі көлік білерді рауажландыру, хам логикалық пікірлеу дәрежесін арттыру мақсетінде өткерілген интеллектуалық ойында жәмі 2 раунд дауамында 24 сұрау орын алды. Өткерілген интеллектуалық ойынында командалар өзлерінің әр тәрепліме хухи білім хам көлік білерін бекемлеп, интеллектуалық
интеллектуалық ойлау қабілетлерін сынақтан өткерді. Қызғын белесулерге бай түрде өткелген ойында бірінші орында Тимурбеклер мектебінің Тимурбеклер командасы, екінші орында Ішкі істер министрлігіне қарасылы академиялық лицейдің курсантлар командасы, үшінші орында Ішкі істер министрлігіне қарасылы академиялық лицейдің респект командалары иеледі. Біздің Тимурбеклер мектебі Харби академик лицейінің закот жамасы сайкова турнирдің барша ойындарында фаолик билан қатнашып келеді, хамда kattakon darajadagi oliy o'rinlar qo'lga kiritayapti va shu jumladan bugun o'tkazilgan Zakovat turnirida ham birinchi o'rinni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldik. Bu o'yin ham boshqa o'yinlarga singar juda ham qiziqarli va ajoyib darajada o'tdi. Mana shu kabi o'yinlar yoshlarning umuman yoshlarning ilmiy salohiyatini oshirib bilan birgalikda uning vatan oldidagi mas'uliyatini ham his etishga katta darajada ahamiyatli hisoblanadi. Архабатс әскери округа командирлігінің басламасы менен Нөкіс Ұлыма әскери полигонында Қарақалпақстан Республикасындағы 435 махалленің жаслар жетекшілері үшін екі күнлік оқу семинары жүргізілді. Бағдарламамызды сол орнынан тайланған хабар менен дауым етеміз. Ләжіға Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басылығы Тәжібай Романов, Архабатс әскери округы әскерлер әскер басшысы генерал-майор Фархатжан Шерматов, Өзбекстан жастар істер агенттігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасы басылығы Полат Мақсетбаев, Өзбекстан жастар оғамы Қарақалпақстан Республикасы кеңесі басылығы Мұрат Камалов, сонымен бірге мемлекет әм жәмиетлік жүргемлердің уәкілдері қатынасты. Дәстлеп сөзге шықмалар бүгінгі глобалласу дәуірінде жастар тәрбиесі менен тұрақты түрде шұғылдану, әскери отансүйушілік қабілетін асыру, олардың мәселелерін тікелей мәхалелер шешудің жаңа системасы арқында айрықша атап өтті. Мемлекетімізде жаңа Өзбекстан жастарының білім ам көнікпелерін асыру, социалық ам экономикалық қорғалуы, сондай-ақ жастарды әскери отан сүйушілік рухында тәрбиелеу бойынша айрықша имканият ам шарт-шарайтлар жаратылған. Бұдан соң қатынасушылар түрлі психологиялық тренинг шығулары, лидерлік қабілеттерін қалыптастыру ам жеңіп өту бойынша тараухан егелер тарапынан өткерілген шеберлік сабақтарына қатынасты. Өз кезегінде махалле жетекшілері менде әскер боламын атамасындағы дөңгелек сөйлеулеріне қатынасып өздерінің пікір ам ұсыныстарын білдірді. Бұл оқу семинарлары тек арнайы жастар жетекшілеріміз үшін оларды отансүйшілік рухында тәрбиелеу мақсатында өткерілмекте. Бұл жерде бірге сөйлесу мекеме өкілдерінен ам оқу семинарлары өту үшін тек қанегелер келген, маман қанегелер, яғни айрықша жағдайлар басқармасынан, онан тысқары Ішкі істер министрлігі, һәм тағы басқа мекеме өкілдерінен оқу семинарлары өту мақсатында маман қанегелер келген. Жастарымыздың көл кейпияты жүдә көтеріңкі, һәммесі қуанышта. Бұл жерге келіп көріп отырғаннан, һәм бұл жердегі оқушынығылар қандай өтіп отырыпты, бізді ватанымызды қорғайтын инсанлар қандай болады, һәм олардың вазипалар қандай болмақта, бұлар менің жүдә кеңнен танысты. Әләж дауымында құралды күшлеріміз күш структураларына қолланыладығын, техника әм құрал жарықлар көргізбесі жүлкеместіріліп, қатынасушыларға сол орының өзінде әскери қызметкерлерінің кәсіплік ілімей тәжірибе, әм әмелі көңілік белерін беккемлеуде пайдаланатығын оқу объектлері таныстырылды. Жауынгер даярлық шынығулары менен шұғылану үшін құрылған оқу орынлары Әләж қатынасушыларына үлкен тәсірлер қалдырды. Бұл жерде бірқанша өзгерістер болғандығы, бұл жерде әскерлердің жататын жатақханалары, асханалары тазадан салынған, әскерлерге бірқанша шарайлар жаратылған бұл жерде қолайлықлар. Һәм оқу машғұлатлары өтетін орындарда объектлері көбейтілген. Бұның куәсі болып жатырмыз. Әлбетте бұл қуанарлы жағдай. Қазір Нөкіс дала оқу майданының бірқанша объектілеріменен танысып шықтық. Сол қатары психологиялық даярлау, құрал жарақ, харби техникалар базасыменен барлығыменен танысып, сол жерде керекті көнікпелерді өздерімізге алдық. Бағдарламамызды жаһан майданында жүз беріп отырған хабар һәм жаңалықтар менен дауам етеміз. Америка Құрама Штаттарының Айова штатындағы қаланы торнадо ойран еткен, һәм бұл үлкен қолайсыздықтарды келтіріп шығарған. Америка Құрама Штаттарының орта батысын қамтып алған күшлі боранлар көплеген торнадоларды келтіріп шығарған. Олардан бірі сейшенбі күні Айова штатындағы кіші қалашада бірнеше пұқараның өміріне зиян келтірген. Мағлұмат үшін Айова штатында торнадо Де Мойннан Қобла батысында жайласқан 2000-ға жақын халық жасайтұғын Гринфилд қаласынан өтіп кету ақыбетінде бірнеше адам қайтыс болған, һәм онлаған адамлар жарақатланып емлеуханаларға жатқызылған деп хабар берген жергілікті өкілдер. Соны да айтып өту керек, торнадо жүк машиналарын аударып, үлкен самал генераторларын да жоқ еткен. Гринфилд қаласында көплеген үйлер һәм машиналар ойран болған. Әйне уақытта қалада іздеу һәм құтқару жұмыстары әмелге асырылмақта. Мағлұматларға көре, сейшенбі күні аймақтағы 34 мыңнан астам үй һәм карханалар, соның менен бірге Висконсин штатында 142 мыңнан астам һәм Иллинойс штатында 24 мыңнан астам үй электр таминатсыз қалған.
Бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Диққат қамыты бар үшін рахмет, хош сау саламат болың, бізден ұзақ қалыспаң.